Қазақтың белгілі жазушысы Ілияс Есенберлиннің әйгілі көшпенділер трилогиясы Қазақ хандығының 550 жылдығы мен жазушының 100 жасқа толу мерейтойына байланысты тұңғыш рет түрік тіліне аударылды. Осыған орай Ыстамбұл университетінде Түркология институты мен Қазақстанның Түркиядағы елшілігі тарихи романның тұсаукесер рәсімін өткізіп, еліміздің тәуелсіздік мейрамы қарсаңында түріктің күллі әдебиет сүйер оқырман қауымына ерекше тарту жасады. Түркиядағы тілшіміз Ержан Жүніс әңгімелесін. Türkiye'nin şetel edebiyeti Kazak'tan körnekti yazuşısı İlyas Esenberlin'nin Köşpendiler tarihi romanı men toluqtı. 15-19 ғасыр аралығында Kazak хандығының өмір салтын суреттейтін шығарма алғаш рет түрік тіліне аударылып, Анадолдағы оқырман қауымен қауышты. 3 томдық романды аудармасы осыдан 3 жыл бұрын түрік магистранттарының бастамасымен қолға алынған екен. Ал биыл кітап баспаға беріліп, хандықтың 550 жылдық мерейтойын орай арнайы жарық көрді. Çevirirken, incelerken ayrı bir zevk duydum. Tarihi roman Kazak'tın turmuş saltın, jaungerlik ruhun, köşpendi halıktın danalığın ädemi äsbettey alğan. Öz basın bul kitaptan ülken äsir alğanımdı jasırmaymın. Biz äsiresi jer, su atauların, soğuz sahnaların sürettewde koldanğan söz türkestlerin audaru kezinde äjeptewir qıynaldık. Jazuşunun söz baylığı bir bölük, terminlerin türk tilindegi mağınasın bormalamay, öz kalpında beruge tırstık. Jawapkerşiligi zor, ülken jumıs boldı. İstanbul Üniversitesi'nin Türkologiya İnstitutu 3 yıldan beri Kazak'tın akın yazuşlarının eğimbeklerin Türk okurmandarına kengenen tanıstırıp otur. Bilim ordasında Nemat Kelimbetov okuları jıl sayın dəstürlü türde ötüp durat. Al bıltır Türk ğalımı Ekrem Ayan'nın bastamasımen ağartuşı ğalım Ibray Altınsarin'nin kitapları jarık körgen bolatın. Esenberlin'nin Köşpendiler trilogiyası sol igi isterdiñ zañdı jalğasına aynaldı. 3 томдықтың шығуына қолғабыс болған түркиялық қандасымыз тарихшы Әбдуақап Қара тарихи роман бауырлас екі елдің арасында әдеби рухани байланыстар құратынына сенім білдіреді. Көкейде жүрген арман еді. Осы көшпенділерді түрк тілінде сөйлету. Осы 550 жылдыққа Ілияс Есенберлиннің 100 жылдығына байланысты осыны сәті түсіп, бүгін абыроймен осыны атқардық. Бұны түрк тіліне аударылғандығы оның меніңше Түркияда да bunun tarih cazı cürgen roman retinde. Yeni caz atındarga ülgü bolat. Tarih romanının kalay cazıl atındığını korset etin birden bir roman. Bu canın alganda menişe ziyalı kavmi boysalat. Olsa Köşmendiler tek ana romanımız. Köşmendiler filminde biz Türkçe'ye audarıp çağırgan bolatımız. Olsun barlığı bizden yegemen memleketimizden ötken jolların Tuzhan Türk'ü halkına tanıtı olup da bulat, ülken aklas körüde bu saladağı jımıslarımız jalgısa beret. Алғаш рет 1976 жылы Көшпенділер атымен жарық көрген трилогия орыс тілінің өзінде 12 рет басылып, 1,5 миллион тиражбен тарапты. Тарихи роман әлемнің 30 тіліне аударылып, дүние жүзіне 3 миллион данамен таралып үлгерген. Енді биыл түбі бір түрік халқы да бұл құнды кітапты өз ана тілдерінде оқуларына мүмкіндік алып отыр. Ержан Жүніс, Жеңіс Әдіптенли, 24 KZ, Түркия.